Сәлем Истанбулдан достар, қалайсыздар? Қып-қызыл болып, неден келдім, парктен келдім. Баламды паркке апарып ойнатып, сіздерге де набережканы көрсетемін деп ойлағам. Сол жерде сөйлеп, говорящая голова болып, сөйлеп бәрін түсіндірем деп сол жерден. Онымен ана телефонымды үйге тастап кетіппін. Сол үйге келіп, есімде болып тұрғанда түсіріп тастайын дедім. Енді мына видеоның атынан көріп тұрғандай, менің бүгін видео күнделігімнің, ПП видео күнделігімнің бірінші күні. Мен 14 күндік ПП марафонға қатысып жатырмын. 14 күндік бүгін бірінші күні. Бастапқы салмағым 106,3. Таң қалмаңыздар, салмағым өте ауыр. Бойым 160. 14 күнде қанша салмақ тастайды екен қараймыз да. Егер сізде салмақ тастап жатсаңыздар, егер тастағыңыз келсе, менімен бірге болыңыздар. Мен неге осылай видео түсірем деп ойладым. Өйткені өзіме мотивация болсын деп, сіздерге мотивация болсын деп, осылай әр күн 14 күн бойы видео-влог түсіріп салып тұрамын. Салмағымды салам, немді жеген тамағымды салам деген сияқты. Бүгінгі салмақтың фотосын сізге өшеге жапсырып кетем, сосын ішкен тамағымды. Марафон, обычный марафон, инстаграмда алдыма келген бір марафонның бірі. Маған ұнағаны 14 күндік болған үшін. Жалпы сіздер өзіңіз қандай марафон қатысқыларыңыз келсе қатыса аласыздар. Мүмкін өзіңіз ПП ұстайтын боларсыздар, диета ұстайтын боларсыздар. Мен ПП-ны өзім ақ үйден ұстауыма болады, өйткені өзім тәжірибем бар. Бұрыннан нутрициологқа қаралған, қырғын марафондарға қатыстым бұрында да. Бірақ мен үйде өзім ұстағаннан осындай марафонға қатысып, әуелге отчет беріп, тапсырған маған нәтиже береді. Сол үшін осындай марафонға қатысып жатырмын. Бағасы ондай қатты қымбат емес, 3000 теңге. Кімнің марафоны екенін айтпай ақ қояйын, толып тұр инстаграмда. Сол себепті енді қараймыз, қанша килограмм тастайды екеніміз. Кешке правиласы чаттың, екі чат ашты, біреуі информация беретін, екіншісі отчет тапсыратын. Таңертең вакуум, планка жаттығу, күнде жасау, сосын кешке отчет тапсыру. Бүгін таңертеңге вакуум, планка жаттығу бәрін жасадым, бірақ видеоға түсірген жоқпын. Кешке отчет тапсырам, фотоотчет тамақтың. Сондай марафонның бастапқы 5 орынға 10.000 теңгеден береді, 6-шы орыннан 15-ші орынға дейін 5.000 теңгеден береді. Ол ұтысқа қатыса аласыз, егерде сіз түріңізді көрсетіп, видеоға түсіріп, бастапқы до видеосын, осын постен түсіріп жіберу керек та, оны инстаграмға салады. Өзінің бір шарты сондай болып, инстаграмға салам деген. Егер видео жібермесеңіздер, ұтысқа қатыспайсыз деді да. Мен 10.000 теңге үшін бір видеоға түсіріп, инстаграмға адамдарға көрінгім келген жоқ, если честно. Еще оның подписчигі 190 мың ба сондай. Сол үшін түсіріп жіберген жоқпын, ұтысқа қатыспаймын дедім, бірақ өзім үшін ұстаймын дедім. Күнде кешке отчет тапсырамын деп. Сол салмақты осы бүгін тапсырдық воскресенье. Енді алдымызда воскресенье, сосын соңғы екінші аптаның воскресеньесінде жексенбі күнде тапсырамыз. Сол менің бірге болыңыздар. Басқа не айтам, сондай жаңалықпен келдім. Сіздер де егер салмақ тастағыңыз келсе, менің бірге болыңыздар. Қандай постар жүрсіңдер, қандай менюмен жүрсіздер, комментарияға жазып кетсеңіздер болады. Мені қолдаңыздар деймін ба? Жақсы комментарий жазыңыздар. Менің нелерімді, фотоларымды, тамақ фотоларын, тамақ видеоларын жазып кетсем осы жерде. Әртүрлі сайттарда ПП меню бар, обычный ПП меню. Сонымен жүруіңізге болады. Біздерге чатқа жіберді ПП менюді, бірақ мен онымен жүріп отырған жоқпын, өйткені мен нутрициологқа қаралдым. Әртүрлі марафондарға қатысқан болғасын, тәжірибем бар, маған тек 3 мезгіл ішу керек тамақты. Опа, аяқ açtım. Bitireceğim şimdi, bekle, tamam mı yavrum? Ben балам келіп видеоны айыруға тура келді. Сол жалғастырамыз. Бәріңізге рахмет. Менімен бірге болыңыздар. Пока.